Қарағандыда боран басылды. Синоптиктер түске таман желдің жылдамдығы секундына 5 метрге дейін түсетті болжап отыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше аймақта республикалық маңыздағы 9 жолдың барлығы жабылған болатын. Тек Осакаров ауданында 40 көлік қар құрсауынан шығарылды. Бүгін бұл жақта бірден 9-шы сынып арасындағы оқушылар сабақтан босатылды. Тілшіміз Ардақ Асылханұлы қазір телефон арқылы тікелей байланыста. Ардақ, қарымысыз, Қарағандыдағы қазіргі жағдай қалай? Қайырлы таң, Мұрал. Иә, Қарағандыда бүгін боран сейілді. Дегенмен жел әлі де күшті. Түске таман синоптиктер жылдамдығы желдің секундына 5 метрге дейін түседі деп болжап отыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше аймақтағы республикалық маңызы бар жолдардың барлығы жабылған болатын. Бұл 9 жол. Тек Осакаров ауданының өзінде жаңа 40 көлік қар құрсауынан шығарылды. Бүгін бұл жақта 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылар мектептен сабақтан босатылды. Көшені қар басып қалғандықтан мектепке жету қиындаған. Дәл қазір әзірге 3 бағыт бойынша жол ашылды. Бұл Қарағанды мен Теміртау, Қарағанды мен Молодежный және Қарағанды мен Қарқалы бағыты. Ал Нұр-Сұлтан мен Қарағанды арасындағы жол қардан аршылған соң ғана ашылады деп отыр төтенше жағдай қызметі. Әзірге біздегі ақпарат осы, Мұрал. Қарағандыдағы жағдайды баяндаған әріптесім Ардақ Асылханұлы.